Республика күні қарсаңында Бесқарағай ауданының Беген ауылында футбол алаңы ашылды. Спорттық нысан ауыл жастары жиналып, спорттық шараларда бас қосатын алаңға айналады. Республика күні қарсаңында Беген ауылында көптен күткен қуаныш. Салтанатты шара футбол алаңының ашылуына арналды. Тұрғындар аудан әкімімен кездесуде ауыл жастары үшін футбол алаңының қажеттігін көтерген болатын. Содан кейін жоспар жасалып, облыс қазынасынан 16 миллион теңге бөлінген еді. Жақсы, мына спорт алаңы ашылып жатыр. Құтты болсын. Осы Беген ауылымыз. Иә. Беген ауылымыз ары қарай осылай көркейе берсін. Бүгін ауылда өте қуанышты күн. Өйткені көптен күткен футбол алаңының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Рәсімнің өзі өте керемет. Аудан әкімшілігінің қолдауыменен өте қызықты өтіп жатыр. Спорттық алаң ашылғаннан кейін онда жолдастық кездесу өтті. Жарысқа Беген орманшылығы мен мектеп оқушылары және жергілікті тұрғындар қатысты. Беген ауылымызда футбол алаңы ашылды. Осыны ашқан аудан әкіміне, ауыл әкіміне мыналғыс айтам. Енді ауылдың жастары осы футбол алаңына келіп, дайындалып, бір жерді спортты бағындырады деп ойлаймын. Республика күні қарсаңында Бесқарағай ауылында жаңа саябақ ашылды. Сонымен қатар Малай Владимировка ауылында клуб пайдалануға берілді. У нас открылся сельский клуб. Ауыл тұрғындарының өтініші бойынша ауыл клуб ашылды. Бұл тұрғындардың уақыттарын тиімді өткізуге мүмкіндік бермек. Осында билеп, көңіл көтереміз. Жастарға да жақсы болды. Жақсы демалыс сыйлайтын осындай орындар көптеп ашылғаны қуантады. Бесқарағай ауданының барлық сала бойынша даму қарқыны жоғары. Ауданда ауыл ел бесігі бағдарламасы жүзеге асуда. Ауданда тұрғын үй бағдарламасы да іске асып келеді. Беген орманшылығына апаратын жолды жөндеуде жоспарланған. Нұргүл Садықова, Диана Төлеуерц, Көшерхан, Семей телеарнасы.